Армысың ардақта ғайын, арна эфирінде қортынды жаңалықтар студияда Гүлмира Шоқтыбаева. Алмен бүгінгі хабарымыздың аңдатпасына назар салыңыздар. Жыл басынан өңірді 26 жемқорлық факция тіркеліпті. Бармақ басты көз қыстылықпен күресте оның алдын алу жұмыстары да жалғасын таппақ. Мұндай шараның бірі адал жол акциясы. Қала көркін қашырған қоршаулар шахар тұрғындары абаттандыру шараларымен бірге ұсқынсыз қоршаулардың алынуын талап етуді. Мүмкіндігі шектеулі жандар өзара күш сынасып жатыр. Облыс орталығында пара пауэрлифтингтен 22-ші ел біріншілігі бастау алды. Енді осы және өзге де ақпаратқа толығырақ тоқталсақ, үстіміздегі жылдың бірінші 90-да солтүстік Қазақстан облысында жемқорлыққа қатысты 26 қылмыстық іс тіркелген. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл ұлттық бюросының облыс бойынша департаментінің мәліметінше ауыр қылмыстар саны өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 3 есеге артып 20-ға жетті. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінің баспасөз брифингінде айтылды. Үстіміздегі жылдың 1-ші 90-ында Сыбайлас жемқорлыққа қарсы ұлттық бюроның облыстық департаменті 26 қылмыстық істі тіркеген, дені ауыр қылмыстар. Мысалы, Тайынша аудандық ішкі істер бөлімінің бастығы Петр Мартынюк жергілікті тұрғынды алдап сулап, 500,000 теңге ақшасын алып қойған. Қарапайым халықты басынған бұрынғы полицей 5 жылға бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Оған қатысты үкім әзірге заңды күшіне енген жоқ. Лауазымын асыра пайдалану фактілері құрылыс саласында да бар. Биыл Петропавл қалалық сәулет және қала құрылысы бөлімінің жетекшісі Ержан Қасентаев қызыл сызықтың бойына үй салуға рұқсат беру үшін қала тұрғынан 55 мың теңге пара алған. Қитұрқы әрекет үшін ол мемлекетке 3,3 миллион теңге айыппұл төлейтін болды. Мұндай келеңсіз жағдайлар фискалдық органдарда да тіркелді. Петропавл қаласы бойынша мемлекеттік кірістер басқармасы басшысының орынбасары Есмағзұм Байбосынов кәсіпкерден 1000 ақш доллар көлемінде ауызбастырық алған. Оған 18 миллион теңге айыппұл салынды. Ержан Қасентаев пен Есмағзұм Байбосынов осыған дейін де әкімшілік және тәртіптік жауапкершілікке тартылған. Байбосынов деген азаматтар мемлекеттік қызметте жұмыс істеп жүріп, тәртіптік жауапкершілікке де тартылған жағдайлар болды. Байбосынов қалалық кірістер басқармасында жұмыс істеп жүріп, осы мемлекеттік қызметке кір келтіретін теріс қылық жасаған. Сол үшін тәртіптік жауапкершілікке тартылған, ал содан кейін біз көріп отырмыз, ол қылмысқа да барған. Ғалым Тұрсынбаевтың сөзінше, бұрындары басы істі болған мемлекеттік қызметкерлер жергілікті атқарушы органдарға қайта оралғысы келіп жүр екен. Жыл басынан омыр пысықай жалған құжаттармен мемлекеттік органдарға орналасуға әрекет жасапты. Берік Қасен, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Халық арасында жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру. Ақпан айында осы мақсатпен облыс орталығында адал жол акциясы бастау алған болатын. Шара аясында тиісті органдар тұрғындарға ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жүргізуді. Мұндай акция өңіріміздің барлық аудандарында өтпек. Бүгін Қызылжар ауданының мемлекеттік қызметшілері автокөліктер шеруін ұйымдастырды. Шараға велосипедшілер де атсалысты. Адал жол акциясының жалауын алып Бескөл ауылының орталық көшелерімен жүріп өткен спортшылар орталық алаң тоқтады. Бұл маңдағы бұны күлдері жастарға қоғамдық індеттің залал туралы айтты. Осыған ұқсас шаралар алдағы уақытта Ақжар және Уәлиханов аудандарында да өткізілмекші. Аудан өкілдеріне бүгін адал жол акциясының жалауы табысталды. Акция аясында эстафетаны бүгін Қызылжар ауданынан алып атырмыз. Осы бағыт бойынша ауданымызда көптеген шаралар өтіп атыр. Нақты ол мынау дөңгелек үстелдер, флешмобтар, кездесулер. Өңірдегі бірқатар жол учаскелерін қызыл су шайды. Ал Новоникольское селосына апарар көпір әлі күнге де су астында қалып отыр. Соңғы күні ондағы тіршілік көзінің 16 сантиметрге жоғарылағаны байқалған. Сәуірдің 25-і күні республикалық маңыздағы Челябы-Новосібір тас жолының Мамлютка айналма жолы мен 20-шы ықшам аудан арасындағы учаскесінің бір бөлігін су шайып кетті. Осылайша жеңіл көліктердің қозғалысына уақытша шектеу қойылды. Есіл өзен
өзенінің арнасынан шығуы салдарынан Заречный кентіне бұрлар жолдың бөлігі де су астында қалып отыр. Тасқын басқан аумақтың ұзындығы 30 метр, ал тереңдігі 8 сантиметрге жеткен әзірге бұл жерден көліктер өте алады. Сонда қарғын су шаһар маңындағы 80 саяжайды да басқан. Бүгінде Сергеев гидроторабындағы тіршілік көзі деңгейінің төмендеуі жалғасуда. Соңғы тәуліктің ішінде ондағы су 7 сантиметрге азайған. Ал Петропавлда керісінше 13 сантиметрге жоғарылаған. Судың кедергісіз өтуі үшін қалалық гидроторабтағы барлық шлюздер ашылды. Олардың секундына тіршілік көзінің 670 текше метрі өтеді екен. Сондай-ақ, көше бойында бей-берекет орналасқан нысандар қоршаумен оқшаулап тасталған, бірақ бірнеше жыл бойы қаңырап бос тұрған жер телімдері. Мұндай учаскелер шаһардың көркі мен ажарын қашырып, тұрғындардың жүріп тұруына кедергі жасауда. Бұл жөнінде қалалықтардың пікірін біліп қайтқан әріптесім Бақыт Садуақасов жалғастырады. Облыс орталығындағы Астана көшесі 38 мекен жайында орналасқан үйдің бір бөлігі осымен бірнеше жыл бойы қоршаулы тұр. Есесіне тұрмыстық қалдықтар мен зиянды заттарға толы. Тіпті бұл жер қараңғы түскенде нашақорлар мен қаңғыбастардың тұрақты жиналатын орнына айналып үлгерген дейді пәтер иелері. Хозяева в данной территории я не знаю. Қараусыз жатқан бұл орынның нақты кімге тиесілі екендігін білмеймін. Әрине, бұл жағдай осында тұратын тұрғындарға қолайсыздық тудыруда. Өзге ауылдарға сүйсініп таңырқай қарайсың. Ал біздегі ахуал мынадай. Құзырлы органдар тиісті шаралар қолданса екен деген тілегім бар. Көтерме бөлшек сауда орталығының маңындағы мына бір жылдам әзірленетін тағамдар дүңгіршегі дәл жолдың бойында орналасқан. Жылжымалы нысанның санитарлық талаптарға сәйкестігі күмән тудыратыны айтпаса да түсінікті. Ал мынау Астана мен Абай көшелерінің қиылысынан алыс емес жердегі құрылыс нысаны. Бір қызығы, аталған жер телімінде екі бірдей ғимарат бой көтеруі тиіс екен. Біріншісінде балмұздақ сататын дәмхана, екіншісінде сауда-саттық орнын ашу көзделіп отырған көрінеді. Ал мына бір жердің жыры тіптен бөлек. 2006 жылы кәсіпкер белгісіз бір себептермен халық көп жүретін аумақты өз меншігіне иемденіп алған. Болашақта бизнес иесі үш қабатты дәмхана салуды жоспарлап қойса керек. Жер телімінің астынан жылу трассасы мен электр желілері бойлай өтетіндігінен құлағдар тұрғындар ғимарат құрылысына түбегейлі қарсы. Үйдің тұрғындары қарсы, мына жерде салынып жатқанда. Сотқа берген, сот бір екі рет шешімге келді, оны қарсы. Құрылысты алу керек. Абай көшесін бір сквер істесек деп, мына біздің бәрі тұрғындар өзіміз қараймыз. Баспана тұрғындар бірнеше рет қала басшысы мен облыс әкімінің жеке қабылдауына барып базыналарын айтыпты. Заң бойынша қызылсыздықтың бойында кескеген құрылыс жұмыстарын жүргізуге тыйым салынған. Сол себептен баспана иелері мұндай жер телімдері сот арқылы мемлекет меншігіне қайтарылса дейді. Бақыт Садуақасов, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Хабарымызды жалғастырамыз. Жақсының аты ғалымның хаты өлмейді. Жерлес ақын қоғам қайраткері Кәкімбек Салықовтың туғанына биыл 86 жыл толып отыр. Айтулы датаға орай Петропавлда ақынның Сырымбетте мектебім атты жыр жинағының таныстырылымы өтті. Кәкімбек Салықовтың жарық көріп отырған жаңа еңбегі екі бөлімнен тұрады. Алғашқы тарауында ақиық ақын Сырымбет өлкесі жайында жырласа, екінші бөлімінде қаламгер өзі білім алған мектебі туралы жазған екен. Кәкімбек Салықовтың 85 жылдығына орай басылып шықты. Жібек жолы баспа үйінде қордың мақсаты Кәкімбек Салықовтың шығармаларын жинақтап, зерттеу. Жиында өңірдің зиялы қауым өкілдері сөз алып, жинақтың ұрпақ тәрбиесінде алар рөліне тоқталды. Кітап облыстық әкімдіктің қаржыландыруымен жарық көрген. Облыс әкімі осы кітаптың шығуына қаржылай көмектесіп, бүгін соның арқасында кітап шықты. Біздің елдің тумасы, Шалақын ауданының Еңбек ауылының тумасы, елімізге танымал белгілі азамат кітапта өлеңдер мен әндер, шығармашылық көп. Соның ішінде достарына арнаған, жолдастарына, сыныптастарына арнаған. Кәкімбек Салықов көз тірісінде жазып қалдырған жыр жинақтар бүгінде оқырман қауымның зор сұранысына ие. Ал осы жолғы сиясы кеппеген туынды мың данамен алматылық баспада жарық көрген. Енді тың еңбекті жерлестеріміз өңір кітапханаларынан алып таныса алады. Бақыт Садуақасов, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна. Сәуірдің 22-сі халықаралық жер күні. Осы датаға орай Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университеті шығармашылық байқау өткізді. Бір айға созылған облыстық сайысқа өңіріміздің ұл-қыздары 100-ден аса қолөнер жұмыстарын жолдапты. Шараның ақтық күні үздік шыққан жас суретшілер, шеберлер мен керемет фото және видео авторлары анықталып марапатқа ие болды.
Данияр Жоламанов байқауға қатысушы жастардың бірі. Әл-Фараби мектеп-лицейінің 7-ші сынып оқушысы тұрмыстық қалдықтардан нысан құрау аталымында бақсынады. Ол сайысқа кәдімгі пенопластан тұрғызған үйдің макетін жолдапты. Жеткіншек өз туындысына күн энергиясынан қуат алатын батарейлер орнатқан. Маңайға ағаштар да егіліпті. Бұл материалдарды жас шебер бір-бірімен желім және сым арқылы байланыстырған. Әр бір үйдің қасында ағаш өсірілу керек. Өйткені ағаш ол адам затқа ауа мен тыныс алуға қамтамасыз етеді. Экологиялық таза үйді 2 ай бойы үйді жасадым. Бұған дейін осындай жұмысты жасаған жоқ. Бұл үйім мен бірінші жұмысым. Бұдан бөлек байқау сурет, ғылыми жобалар, фото және видео аталымдары бойынша да өтті. Бұл номинацияларда да өңіріміздің мектеп оқушылары мен студенттер керемет туындылар жолдаған. Олардың бірі жер туралы зерттеу еңбектерін жасса, кейбірі табиғат аясын қағаз бетіне бейнелеген, қалғандары бейнеролик жасаған. Бұл жұмыстардың жалпы саны 100-ден асады. Во всем мире отмечается праздник. Жыл сайын сәуірдің 22-сінде әлем бойынша жер күні аталып өтіледі. Бұл датаға орай жастар арасында шығармашылық байқау өткіздік. Бүгін бір айға созылған конкурсымызды қорытындылағалы отырмыз. Шараның басты мақсаты адамдарды қоршаған ортаға қамқорлық танытуға шақыру. Әсіресе жастардың бойында табиғатқа деген сүйіспеншілік сезімін тәрбиелеу маңызды. Байқау соңында жеңімпаздар анықталды. Оларға мақтау қағаздары мен ақшалай жүлде табысталды. Байболат Бектемірұлы, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. 20-шы ғасырдағы қазақ қызының қасіреті Сәбит Мұқанов атындағы облыстық қазақ сазды драма театрында Мұхтар Әуезовтің Қарагөз пьесасы бойынша сахналанған қойылымның тұсаукесері өтті. Туындыда сезім мен салт дәстүрдің таразыға түскен уақытында өмір сүрген бойжеткеннің қилы тағдыры бейнеленген трагедиялық шығарманы сахналауға театр ұжымының 15 актері атсалысты. Спектакльді біздің арнаның тілшілері де көріп қайтты. Бұл спектакль өзгелерінен ерекше. Қазақ әдебиетіндегі шоқтығы биік жазушылардың бірі Мұхтар Әуезовтің Қарагөз пьесасын театр ұжымы саунд драма жанрында қойып отыр. Бұл ат айтып тұрғандай музыка мен драманың бірігуінен туындаған жанрдың түрі. Ең алдымен пьесаның өзіне тоқталса, Қарагөз ғасырдан ғасырға созылған дәстүрдің құрбаны болған қазақ қызының қасіретті тағдыры туралы туынды. Шығарма желісі бойынша уыздай қыз Сырым деген жас жігітке ғашық болып қалады. Алайда олардың махаббат жолында тас бөгетте үлкен кедергі бар. Ол екеуінің туыстық түбірі жет атаға жетпегендігі. Көрмесем деген зауал шаққа жетеді. Не боламыз сонда? Сондықтан дәстүр бойынша жастардың бір-біріне қосылуына тыйым салынған. Ең алдымен олардың махаббатына туған туысқандары тосқауыл болады. Кім болса да қолынан келгеніңіздер. Қарагөз! Туыстары өрімдей жас қызды өзі сүймейтін басқарудың беделді жігіті Наршаға айттырып қойған. Қарагөз қарсылық көрсетуге қанша тырысқанымен ата-анасы мен әжесі өз дегеніне жетеді. Бұл қойылым поэтикалық сөз бен хореографиялық қимылдың синтезі. Спектакльде қазақ сөзінің көркемдік қуаты да, заманауи би де, қимыл ырғақтар да көркем жеткізілді. Бұл спектакльде мүлдем декорация жоқ. Мүлдем декорация жоқ, тек қана біз актерлардың жан дүниесін ашу, әр кейіпкердің жан дүниесін ашу бағытында жұмыс жасадық. Және де саунд драма жанры бойынша әртүрлі біздің фольклорлық және музыкалық инструменттерді қолдана отырып, оларды әр актер өздері ойнау арқылы еңбек етіп жатыр. Махаббат дастанына құрылған сұлу дүниені сахна арқылы суреттеу, берілген рөлді жан жақты ашу үлкен жауапкершілікті қажет етеді. Мұны Қарагөздің рөлін сомдаған Мәдина Өсербаева жақсы біледі. Актриса ең алдымен шығарманы жіті оқып шығып, көптеген деректермен танысқан екен. Көрерменнің жүрегіне жол табу үшін екі еңбектендім дейді. Өте салмағы ауыр рөл деп білем. Ішкі жан дүниесін, Қарагөздің ішкі жан дүниесін толықтай жеткізуге тырыстым деп ойлаймын. Рөлді сомдау өте қиын болды әрине. Қарагөздің жан дүниесін жеткізу болсын, пластика жағынан өте қиын салмақ түсті. Бірақ нәтижесін өздеріңіз көрген болатынсыз бүгін. Жалпы спектакль соңында сүйгеніне қосыла алмаған Қарагөз ақылынан адасып өлсе, ғашығы Сергелден өмірге душар болады. Әсерлі шыққан қойылымды көрермен жылы қабылдап өз бағасын берді. Өте жақсы спектакль. Терең тағылымы бар. Тарихи спектакль. Жастарға үлгі болады деп ойлаймын келешекте. Спектакль өте ұнады. Көптен көп рахмет. Мен осы Петропавл қаласына келіп осындай спектакль көргеніме өте қуаныштымын. Мөлдір Мақшева, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.
көңілділермен тапқырлардың фестивалі кеше облыстың ең әзіл қой жастары мамырдың 25 өтетін облыс әкімінің кубігі үшін сайысқа жолдаманы сарапқа салды. Іріктеу кезеңінің барысын Саят Ермек баяндайды. Көңілді әрі тапқыр жастардан құралған 16 команда, алдауы Петропавлдан, қалғандары өңір аудандарынан келген. Әзілдері ең өтімді екі құрама мамырдың 25-інде өтетін солтүстік Қазақстан облысы әкімінің кубігіне жолдама алады. Дедушка Мороз, я весь год вел себя хорошо, делал все то, о чем просили меня родители. Походу у вас неверная информация на мне. Әзілдердің тақырыптары әр алуан, студенттік өмірдің қызықтары, өңірдегі жалпы ахуал мен мектептегі күлкілі сәттер. Бір атап өтерлігі фестивальға Мамлют ауданынан келіп отырған кілең бастауыш сынып оқушыларынан құралған карусель командасы қатысуда. Жеткіншектер биді де, әзілді де қатырды, сәйкесінше зал толы көрерменнің ыстық ықыласына бөленді. Біздің әйелі логикасы, махаббат тақырыбындағы әзілдеріміз күлкілі болды деп ойлаймын. Негізі өнеріміз көрермендердің көңілінен шықты. Апта бойы дайындалғанымыз зая кетпеген сияқты. Ал жасыл киім киген мына жігіттер жайдарманның жұлдыздары. Солтүстік Қазақстан кәсіптік педагогикалық колледж студенттері сахнада осымен 4-ші жыл өнер көрсетуде. Тек олар үшін бүгін тағы бір дебют, себебі құрама алғашқы рет орыс тілінде сайысып отыр. 2015 жылы Қазақ лигасының чемпионы болдық. Енді өзімізді қалай айтайық, жаңа бағытта дегенде жаңа өзіміздің көзқарасымызды орыс лигасына ауыстырып көрейік дегенімізді ойдамыз. Іріктеуден сәтті өтіп, облыс әкімінің кубігі үшін өтетін байқауға жолдаманы Мамлют ауданынан келген карусель балғындар мен айыртаулық сабыс командасы жеңіп алды. Халықаралық фестивальда олар солтүстік Қазақстан облысының намысын қорғайтын болады. Саят Ермек, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна. Қазір бізде шағын жарнама, алда әлі спорт жаңалықтары, арнамыздан ауыспаңыздар. Түрия тұрғыны кешені біздің қаламыздың келбетіндегі серпінді жобалардың бірі. Тұңғыш рет Петропавлдың мәдени орталығында 3-18 қабаттық зәулімі бой көтермек. Түрия сіздің асқақ армандарыңыздың іс жүзіндегі баламасы. Түрия ең ірі жер асты паркингі. Әр пәтер бойынша еркін және жеке дара жоспарлау. Қауіпсіз аула мен әр бұрышы ойластырылған балалар алаңқайы. Түрия бұл сіздің өміріңіздің жаңа белесі. Шаршы метрінің құны 180 мың теңгеден басталатын пәтерлер мен құрылыс соңына дейінгі пайызсыз бөліп төлеу. Түрия тұрғын үй кешені болашақ бүгіннен басталады. Балалар мен ересектер отоларингологының қабылдауы жүргізіледі. Қажет жағдайда дәрігер уақытша еңбекке жарамсыздық парақшасын рәсімдейді. Панацея отбасылық медицина орталығы. Телефоны 501-505. Жүзден жүйрік мыңнан тұпар мектеп оқушыларының жарысы Петропавлда Республикалық спорт фест Қазақстан спартакиадасының облыстық кезеңі бастау алды. Үш күнгі созылатын сайысқа өңіріміздің түпкір-түпкірінен келген 400-ге тарта өрен қатысуда. Әріптестерім жеткіншектердің алғашқы бәсекелерін тамашалап қайтты. Сайысқа қатысушы жастар қаз қатар сап түзеп тұр. Олар қазір өзара сынға түседі. Дода алдында облыстың құрметті азаматы, грек-рим күресінен кеңес одағының спорт шебері Жамбыл Тасеменов сөз алып, ұл-қыздарға сәттілік тіледі. Жалпы жарыста 14 құрама бақталастырады. Олардың 13-і аудандық команда болса, қалған біреуі қалалық ұжым. Бұл спартакиадағы 8-ші, 9-ші, 10-ші сынып оқушылары қатысады. Қазір бүгінгі жарысқа келіп отқан біздің бүкіл аудандар және Петропавл қаласынан 6 спорт түрінен өткізіледі. Олар футзалдан ұлдар арасында, теннистан, шахматтан, тоғызқұмалақтан, баскетболдан қыздар арасында және әскери қолданылымы бар спорт түрлерінен.
Айыртаулық Даниэль Андриенко шағын футбол сайысында бақ сынамақ. Жеткіншек өз командасының жеңіске жетеріне кәміл сенеді. Сегодня мы надеемся на хороший результат. Сайысқа тыңғылықты дайындалып келдік. Сол себепті жақсы нәтиже қол жеткіземіз деп ойлаймын. Басты қарсыласымыз Петропавлдық аяқ топшылар. Олардың барлығы футболды жақсы ойнайды. Дегенмен намысты қолдан бермеге бар күшімізді саламыз. Міне, шағын футбол сайысы да басталды. Ортада Аққайың және Есіл ауданының өрендері күш сынасып жатыр. Жастардың өнері көз сүйсіндіреді. Олар тартысты бәсеке ұйымдастырды. Сонымен қатар, додада үстел теннисінен де ойындар өтті. Мына жерде Қызылжар ауданының өкілі Николай Дяньков сынға түсуде. Жылдамдық және дәлдігімен танылған Николай қарсыласын тізе бүктірді. Үстел теннисімен 2 жылдан бері айналысамын. Осы уақыт ішінде бұл спорт түрінің қырсырын меңгеріп алдым. Жарыста 2 қарсыласпен кездесіп, екеуінде тізе бүктірдім. Соңғы өткізген ойыным қиынға соқты, алайда алыс бұрышқа бағыттаған соққылардың арқасында жеңдім. Жалпы спортфест спартакиадасы облыс орталығында 3 күнге жалғаспақ. Жарыс жүлдегерлері Самұрық Қазына акционерлік қоғамы тағайындаған бағалы сыйлықтарға ие болады. Сонымен қатар, жеңімпаз маусым айында Щучинск қаласында өтетін республикалық додаға қатысуға мүмкіндік алады. Байболат Бектемірұлы, Жансұлу Тастемірова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Сондай-ақ Петропавлда пара пауэрлифтингтен 22-ші ел біріншілігі жалауын желбіретті. Чемпионат республиканың түпкір-түпкірінен келген 90-ға жуық мүмкіндігі шектеулі спортшының басын қосты. Толығырақ тілшіміз Саят Ермек баяндайды. 12 мүшедегі ақау мен мүгедек арбасы бұл жандар үшін үкім емес. Парапауэрлифтингтен кезекті ел чемпионаты зілтемір көтеретін 90-ға жуық жарымжан атлеттің басын қосты. Олар еліміздің 12 облысы тағы Астана мен Алматы қалаларынан келген. Солтүстік Қазақстан облысының намысын 11 спортшы қорғайды. Петропавлда мұндай жарыс алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Мұнда мүгедек спортшылар үшін арнайы снарядтар орнатылған. Әр атлетке 3 мүмкіндіктен беріледі. Төрешілердің шешімі бойынша бағындырылған ең жоғарғы салмақ есепке алынады. Сонымен жарыс басталды. Қазір ең жеңіл салмақтағы қыз-келіншектердің сыны. Кезек Ақтөбелік Гүлім Құрманбаевада. Өткен чемпионатта топ жарған нәзік жанды қазір өзінің 3-ші мүмкіндігін орындайды. Штангадағы салмақ 61 келі. Старт. Зілтемірді Гүлім сәтті бағындырды. Әзірге ол жеңіске басты үміткер. Мүмкіндігі шектеулі жандар арасында қимыл қозғалыс көп қажетті болғандықтан осы спортты таңдадым. 3 жыл қатарынан қатыстым. Спорт шебері атағын алдым. Мүмкіндігі шектеулі жандар арасында және де сау адамдар арасында да шықтым. Ол жақта да тоже спорт шебері атағын алдым. Қазіргі таңда 45 килограммен шығып жүрмін. Ата-анам, ауылдағылар менен үміт күтуде. Сол үміттерін ақтау деген мақсатпен бірінші орын. Тек бұл біріншілікте Гүлім бас жүлдеден құр қалды. Оның алдын Павлодар облысынан келген Юлия Петрусева орап кетті. 62 келіні мүлт етпей көтерген ол чемпион атанып қана қоймай, Қазақстан рекордында жаңартты. Айта кетейін, бұл жарыстың тек алғашқы күні. Қалған 2 күнде орта және ауыр салмақты атлеттер сынға түсетін болады. Бас жүлдені жеңіп алғандар 42 айында Индонезияда өтетін Азия біріншілігінде Қазақстанның намысын қорғамақ. Саят Ермек, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Жерлестеріміз оңтүстік Астанадан чемпион кубогымен оралды. Сәуірдің 18 мен 24 аралығында Алматыда баскетболдан ұлттық мектеп лигасы сайысы өткен болатын. 43-ші орта мектептің құрамасы 6 команданың арасынан суырылып шығып бірінші орында еншіледі. Республикалық сайысқа аттанбас бұрын солтүстік қазақстандық жас өспірімдер наурыздың 27 мен 30 аралығында облыстық кезеңде іріктеуден өтіп жеңіске жеткен еді. 8 баладан тұратын команда 2 жыл бұрын құрылған. Бұл олар республикалық деңгейдегі алғашқы сайысы. Барлық командаларды оңайлықпен жеңдік. Тек қарағандылықтардан ғана бірінші кезеңде ұтылып қалдық. Кейін бар күшімізді жинап, есе қайтардық. Күннің басты жаңалықтары осындай болды. Зейін қойып тыңдағандарың үшін рахмет. Арна эфирінде келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Сәуірдің 28-і сенбі күнге арналған ауа райы болжамы. Күнді сынап бағанасы плюс 10 градусты көрсетеді. Түнде плюс 6 градус жылы болады. Күн құбылмалы, батыстан соққан желдің жылдамдығы секундына 3 метрге дейін жетеді.